Сәлем ютуб, сіздермен QoQs арнасы. Бүгін біз 2009 жылы шыққан режиссер Том Сикс түсірген голландиялық қорқынышты фильмі жайлы айтатын боламыз. Фильм 3 туристі ұрлап, аузы мен анусын хирургиялық жолмен байланыстыратын неміс дәрігерінің АДАМДАРДЫ құрап жасамақшы болған тарихын баяндайды. Достар, видеоны соңында фильмнің атын айтатын боламын. Фильмнің басы Хайдер атты доктор өз көлігінде жол бойының шетінде үш бірдей иттің бір-біріне жалғанған суретін мұқият қарап отырады. Кенеттен артынан келе жатқан фура оны алаңдатып, ішінен қолында дәретхана қағазы бар жүргізуші шығып, орманға қарай бет алады. Мұны көрген доктор Хайдер қызығушылық танытып, өз көлігінен шығып жүргізушінің артынан барады. Өзімен бірге шағын калибрлі мылтық алған доктор Хайдер жүргізуші бұталарға отырғанда дәрігер оны мылтығымен дәлдеп атады. Линдси және Дженни атты екі американдық турист Еуропаны аралайды. Германия елінде жүріп бұлар жаңа танысқан досымен телефон арқылы сөйлесіп, достары екі қызды кешкі асқа шақырады. Жолда автокөліктері бұзылып, Ладно, надо звонить в службу проката. Желі ұстамай амалсыздан көліктерін тастап, жақын маңайдан үй іздей бастайды. Сөйтіп, екі қыз доктор Хайдердің үйіне кезігеді. Жаңбырлы түнде олар дереу үйге қарай жүгіреді. Жолдан бір түрлі құлпытасты көреді. Онда менің сүйікті үштік итім деген жазу болатын. Есікті қағып жағдайды айтып түсіндіріп тұрған қыздарға доктор үйлеріне кіруді ұсынады. Қыздар эвакуатор шақырып беруін өтінеді. Үйдегі қорқынышты үрей тудыратын картиналар мен теріден жасалған төсемелерді көрген екі қыз күмәндана бастайды. Туристі? Да, путешествуем. Қыздар үйдің егесінен ішетін су сұрайды. Хайдер эвакуаторға телефон шаламын деп ас бөлмеге кіріп кетеді. Суға дәрі салып қыздарға келеді. Екі қыздың біреуі ішіп, екіншісі күмәнданып ішпей қояды. Ал суды ішсе адам әлсірей бастайды және ұйқыға кетеді. Қыздардың бірі суын байқаусызда төгіп алады. Бұны көрген дәрігер ашуланып кетеді. Қайтадан су әкелейін десе, қыздар бас тартады. Доктор Хайдер төгілген суды сүртетін сүлге алып келемін деп, подвалына түсіп, онда уколға инъекция жасайды. Қыздардың біреуі әлсіреп ұйқыға кеткен кезде құрбысы оны оятайын десе де тұрмайды. Суға дәрі қосқанын сезген ол қашпаққа ұмтылады. Доктор Хайдер осы сәтте оны қуып жетіп, мойнына инъекция жасаған уколды салады. Келесі күні Хайдер таңғы асын ішіп болған соң жертөлеге қарай бет алады. Қыздар оянғаннан кейін олар өздерін жертөледе екенін көреді. Денелерін кереуеттерге жақсылап байлап тастаған. Қыздардан басқа бөлмеде тағы бір адам жатқанын көреді. Бұл жүк көлігінің жүргізушісі еді. Бір күн бұрын оны ұйықтататын дәрімен атқан Хайдер ұстап алып, үйіне әкелген. Көп ұзамай Хайдер жүргізушінің экспериментке сәйкес келмейтінін айтып, оны өлтіреді. Мәйітін үйдің жандағы жерге жерлейді. Көп ұзамай босатылған төсекте жаңа құрбан пайда болады. Бұл жапондық турист Катсура. Дәрігер өзін пациенттеріне таныстырады. Ол ұзақ уақыт хирург болып жұмыс істегенін және сиамдық егіздерді бөлумен айналысқанын айтады. Ал қазір зейнеткерлікке шығып, керісінше адамдарды қосуға қызығушылық танытатынын айтады. Ол қазірдің өзінде 3 итін біріктіріп, енді ол АДАМДАРДыны жасағысы келеді. Ол қосылу процесін егжей-тегжейлі сипаттайды. Бір адамның аузы екіншісінің анусына тігіледі. Тізе қабықтары деформацияланады. Ас қорыту жүйелері бір-біріне біріктіріледі деген секілді. Достар, видеоға лайк басып каналға жазылуды ұмытпаймыз. Операция басталмай тұрып, жапондық туристті укол салып ұйықтатады. Одан кейін екінші кезекте Дженни болатын. Ал Ленсидің кезегі соңғы еді. Ленси тісімен қолындағы байлаулы лентаны жыртып қашуға әрекет етеді. Бірақ қолындағы вена тамырынан қан аққанын байқамайды. Доктор Хайдер ашуланып жатқан кезде Ленси бір бөлмеге тығылып қалады. Кілттеп алған есікті аш деп ашуланған Хайдер бірер уақыттан кейін кетіп қалады. Бұны пайдаланған Ленси терезеден қашуға ұмтылады. Қолына түскен затымен терезені сындырмақ болғанда терезенің арғы бетінен доктор Хайдер мылтығымен күтіп алады. Хайдер терезені сындырып жатқанда Ленси басқа бөлмеге қарай қашады. Ол өзінің құрбысын үйден алып кету үшін ұйықтап жатқан Дженниді сүйреп сыртқа шыға берген сәтінде Хайдер оны ұйықтататын дәрімен атып құлатады. Доктор Хайдер жаман мінез құлқы үшін жаза ретінде оған милипеттің ортасындағы ең ауыр азап әкелетін орынды беруге уәде береді. Катсуро алдыңғы жағынан, Дженни артқы жағынан орын алады. Я это сделал!
Операция жасалып біткеннен кейін Хайдер ит сияқты жаңадан жасалған милипедті жаттықтырады және құрбандарды ит тағамымен тамақтандырады. Түрлі эксперименттер жасап көрген дәрігер Хайдер бұлардың ұзақ өмір сүруін қадағалайды. Алайда санитарлық тазалықтың болмауынан адамдар улана бастайды. Милипедті босату ауыз арқылы жүзеге асырылады. Линдсейдің босатылуы Дженнидің денесін қалыпты ұстау үшін тым әлсіз болғандықтан қыз қатты ауырып қалады және доктор Хайдерге милипедтің құйрығын ауыстыру туралы ой келеді. Біраз уақыттан кейін Крант және Войлер атты полицейлер дәрігердің үйін қағып, екі туристің жоғалып кетуін айтады. Одан қандай да бір деректердің барын сұрайды. Доктор әдеттегідей жоғалу жиі болатынын айтып, оларды көрмегенін, егер қандай да бір мәлімет болса, ондай дереу хабарлайтынын айтады. Осы сәтте жертөледен қатты айқайлаған жапондық туристті полицейлер мүлдем естімейді. Дәрігер Хайдер 2 стаканға дәрі салып су апарады. Полицейлердің біреуі еш күмәнсіз ішсе, екіншісі күдікпен ішпей қояды. Хирургқа түрлі сұрақтармен мазасын алған полицейлерге Хайдер ашуланып тезірек суды ішіп үйден кетуін сұрайды. Полицей қолындағы стаканын жерге ұрып жібереді. Доктор бұны жинап алу үшін сүлгі алып келуге кетеді. Жертөледен уколға инъекция жасап полицейлерге барады. Ол едендегі суды сүртіп жатқанда қолындағы уколы көрініп қалады. Күдіктенген полицейлер үйді тексеретін айтқан кезде Хайдер қонақтарды іздеу туралы бұйрық алып келген кезде ғана рұқсатын беретінін айтады. Полицейлер рұқсат қағазын алуға және қайтып оралуға уәде береді. Детективтер кетеді. Дереу доктор жертөледегі адамдарды жасыруға барғанда онда ешкім болмайды. Оларды іздеуге шыққан доктордың аяғын Кацуро скальпельмен зақымдайды. Мойынның бір бөлігін қатты тістеп, артерия қан тамырын зақымдамақшы болады. Есінен танған дәрігер тұра алмай жатады. Милипед қашуға ұмтылады, олардың денелері бір-бірінен ажырай бастайды. Қашқындар бұрын сынған терезеден шықпақшы болғанда, онда жаңадан қапталған терезені көреді. Кацуро оны ұрады, сынықтар ұшады. Дәрігер қашқындарды қуып жетеді. Кацуро жапон тілінде адамның өмірі мен мәні туралы монолог айтады және тамағын сынықпен кеседі. Полицейлер қайтып келіп есікті қағады. Жоспары орындалмаған Хайдер бассейндегі бөлмеге қашып кетеді. Полицейлер хирургты іздеуге кіріседі. Барлық бөлмені тексеріп жатқанда жартылай өліп жатқан адам милипедін көреді. Дәрге уланған полицейді Хайдер өлтіріп бассейнге лақтырады. Екінші полицейді мылтықпен атқан кезде, полицейде тапаншамен Хайдердің маңдайынан атып өлтіреді. Милипедтегі Линдси мен Дженни біраз уақыт қол ұстасып жылайды. Бірақ Дженни көп ұзамай қайтыс болады. Линдси екі өлген адамның арасында жалғыз қалады. Достар, видеоға лайк басып каналға жазылуды ұмытпаңыз. Ал бүгін талқылаған фильмнің аты «Человеческая многоножка». Пікір алаңына келесі видео қай фильмге арнайтынымызды жазып қойыңыз. Сіздермен қоштаспаймыз. Келесі видеоларда кездескенше.